Қарағандылық оқушы Алдияр Божбанов желмен күннен қуат алатын электростанция мен әмбебап құрылғы ойлап тапты. 6-шы сынып оқушысының барлық жобасы жасыл экономикаға бағытталған. Аймақтағы тілшіміз Айнур Абдиева жалғастырады. Мой экогород. В нем собраны основные альтернативные источники энергии. Это солнечная энергия, ветровая энергия и биогаз. Алдияр Божбанов арнайы құрылғылар арқылы органикалық қалдықтарды өңдеп, одан биогаз алу жолдарын білет. Ал өндірілген биогазды жылу мен электр қуатына пайдаланады. Бұл идея сондай жаңа болмаса да, оқушы өз жобасын жергілікті жағдайға икемдеп, тіпті бизнес жоспарда құрып қойған. Жеткіншектің ойынша, оның ойлап тапқан жобасы өз оқитын гимназияға қызмет ете алады. Бізге әлі де қаражат жетіспейді. Мен жаңа жобалар байқауында 100 000 теңге ұтып алдым. Енді маған 850 000 теңге жинау қажет. Өзімнің басқа жобам арқылы ақша жинауды көздеп отырмын. Мен әмбебап зарядтау құрылғысын жасаймын. Көп деп шығарсам, бұл сериялы өндіріс болады. Мынау әмбебап зарядтау құрылғысының алғашқы үлгісі. Өнертапқыш дәл осы жобасы арқылы алғашқы капитал жинамақ. Әмбебап құрылғы электр қуатын қажет етпейді. Тек адамның бұлшық ет күшінен заряд алады. Қолмен жарты минут жұмыс істеу арқылы ұялы телефонды зарядтауға болады. Жаңа құрылғы жеңіл әрі кішігірім. Сондай-ақ оны қалташам ретінде қолдануға да болады. Когда вы нажимаете на ручку, вы вырабатываете энергию, заряжая свой телефон или планшет. Оқушының тағы бір жобасы ол желмен күннен қуат алатын электростанция. Кішкентай данышпан әр жобасының қызметіне ортаға тигізетін пайдасын жіті назар аударған. Ата-анасы мен ұстаздары да Алдиярдың жаңа идеяларын үнемі қолдайды. Он творческий ребенок. Өте талантты бала, жобалары өте қызықты. Алдиярмен кез келген тақырыпта, кез келген бағытта сөйлесуге болады. Әзірге кішкентай данышпан болашақта өз орнын тауып, мықты азамат болады деген сенімдемін. Алдияр мектепке 4 жасында келген, білімге деген ынтасын көрген ұстаздар бетінен қақпады. Алдияр бос уақытында судағы поло спортмен шұғылданады. Жеткінші келешекте оның жобалары халықтың күнделікті қолданысында болады деген сенімде. Айнур Абдиева, Сайлау Илкев, Қарағанды.